сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біз сіздермен математикалық сауаттылық бойынша экспресс марафонымызды жалғастырамыз сонымен 18 сегізінші сабақ графиктермен және кестелермен берілген есептер бір деп тақырып қойып қойыңыздар осыған байланысты яғни графиктерге жалпы кестелерге байланысты есептерді сіздерменен есептер шығаруды талдайтын боламыз олай болса іске сәт сабағымызды бастасақ Ә, келеп, бірінші есеп бізде көрсетілгендей төменде кестеде он бірінші сынып оқушыларының үш мың метрге шаңғы тебу нормативі берілген ұлдар қыздардікі берілдіи ә, бұл қашықтықты он төрт бүтін оннан бес минутта жүгіріп шыққан ұл бала қандай баға алатынын табыңыз дейді қарайтын болсаңыздар құрметті оқушылар бұл жерде бестік баға иә бестік баға алатын оқушы Әни, ұл бала 15 бес 3 метр ә, минутта келген бала 5 баға алып демек он минут ол одан ертерек демек ол да 5 баға алады деген сөз құрметті оқуылар е нұсқасы 1 жауап болып табылады екен иә жақсы келесі есеп бұл ауызша иә қарайтын болсаңыздар өте жеңіл қарайық ә, ажардың 5 мың теңгесі бар ол базардан ә, 3 кг картоп 2 кг сәбіз, 1 кг қызылша, 2 кг қияр және 2 кг қызана алды. Ажар осы алған көкөністерге төлем жасағанынан кейін оның қолында 3290 теңге қалды. Кеседе берілген мәліметтерді пайдаланып, қиярдың бағасын табыңыз. Жақсы, біз былай дейік. Ажардың қолында 3290 теңге қалды. Демек ол бастапқыда 5000 теңгесі болған. Демек 5000 теңгеден біз не سيйміз, құрметті оқырман? Аз айтамыз ажар сатып алған қияр қызанақ сәбіз және қызылшалардың бағаларын дұрыс па бізде қараймыз кестеде 3 килограмм картоп дейді картоптың бір килограммы жүз жиырма теңге демек үшті көбейтеміз жүз жиырмаға қосамыз екі килограмм сәбіз дейді сәбіздің бір килограммы жүз теңге демек екіні көбейтеміз жүзге және қосамыз бір килограмм қызылша дейді қызылшаның үм, килограммы жүз елу теңге демек қосылған жүз елу дейміз иә бір көбейтілген жүз елу екі килограмм қияр қиярдың бағасын X теңге деп алайық сонда екі килограмм қияр қосу ол бізде қанша болады құрметті оқушылар екі икс болады да? иә екі килограмм қияр және екі килограмм қазаны қосу екі көбейтілген екі жүз елу осының барлығын яғни осындай ақша қаражат кеткен болса яғни бес мың теңгеден осы қаражатты азайтқан кезде бізде үш мың екі жүз теңге қалды міне теңдеу құрдық әрмен қарай есепті шығарсақ болады 5,000 бес мың азайту мына жерде үшті көбейтсек жүз жиырмаға төбесіне жазып қойлайын бізде үш жүз алпыс теңге екі жүз теңге үш жүз алпысқа екі қоссаңыз иә мынау жүз өзі үш жүз алпыс қосылған ә, екі жүз алпыс болады құрметті оқушылар иә бес жүз алпысқа жүз елу бес жүз ә, так мына жерде кешіріңіздер үш жүз алпысқа екі жүз бес бізде алты жүз қанша болады құрметті оқушылар алты жүз алпыс елуді қоссақ жеті жүз он иә жеті жүз он жеті жүз онға бес жүзді жеті жүзге бес жүзді қоссаңыз мың екі сонда мың қосу екі x иә тең үш енді әрмен қарай кеттік бес мыңнан азайтамыз сонда мың екі жүз онды азайту екі x тең үш енді қараңыздар оқушылар бес мыңнан мың екі жүз азайтатын болсақ мың екі жүз

енді екі икст табатын болсақ осы жерде 3790 икс үш айырмасы ол тең бес жүз теңге икс тең бес жүзді екіге бөлесіздер екі демек бір килограммы қиярдың екі жүз теңге болады деген сан нұсқасы дұрыс жауап яғни теңдеу құрып алсаңыздар ары қарай теңдеуді шешуді білесіздер ғой иә оқушылар кәдімгі қарапайым сызықты теңдеу келесі кестеде бастауыш сынып оқушыларының бір минутта оқыған сөздерінің санына қатысты мәлімет берілген қай оқушы оқыған сөздерінің медианасы ретінде қабылдауға болатынын табыңыз дейді демек қараңыздар құрметті оқушылар біз міндетті түрде оның медианасын табу үшін бұл қатардың берілген сандар қатарының біз өсу ретімен орналастыруымыз керек иә алдыңғы бірінші сабаққа байланысты естеріңізде бар болса яне алпыс ең кішісі одан кейін жетпіс жетпіс одан кейін сексен одан кейін алпысты жаздық жетпіс екі жетпісті жаздық сексенді жаздық тоқсаннан біреу тоқсан и жүз екі екеу 80 тоқсан жүз жүз енді қараймыз құрметті досылар осы жерде ең ортасында тұрғаны бізде санның медианасы болып табылады медиана тең сонда ортасында тұрған жеті сан тұр қатарда демек ортасында тұрған сан ол сегіз сексен иә яғни оң жағында үшеу сол жағында үшеу иә сонда медиана ол сексенге тең болады кімнің жинаған балы яғни ұланның жинаған ұпайы медианасы болып табылады екен а нұсқасы дұрыс жауап түсінікті ғой келесі жетінші есепте а көбейтілген б азайтылған а қосылған с тең с өрнегін және кесені пайдалана отырып ә, x қосылған y азайтылған z бөлінген 4 бөлінген мәнін табыңыз дейді. Яғни yani, a-ны b-ға көбейтіп азайтамыз, a қосылған b-ны мәні s Демек, біз мына жерде де 16 менен x-ті көбейтеміз, бірінші x тауыш 16 көбейтілген x азайту 16 қосылған x тең 29 тоғыз десек болады иә тура ә, бірінші яғни а көбейтілген б азайтылған а қосылған б тең с деген ә, формуланы пайдаланып отыр яғни осы жерден біз он алты 16 минус он алты минус икс тең жиырма тоғыз он азайтсаңыз бізде 15 бес икс тең жиырма тоғызға қосу болып барады иә да, бұл жерде қырық бес икс тең $x$-тің мәні 3 кедең болды мына жерде, жасып қоямыз. Енді келесі y табу үшін де тағы да дәл солай жасаймыз. $y \times 24$ азайтылған $y$ қосылған 24 тең 137. $y$-тің мәнін табуға бола бастады солай. 24y, алай дей $y$, алай 24, 24 тең 137. 24y-ден 1y-ді 23y тең 137-ге 24-ті қосамыз минус жиырма төрт плюс де сонда бізде жүз болады екен иә құрметті оқушылар игректің мәнін табатын болсаңыздар бұл жерде сонда жүз алпыс бірді жиырма үшке бөлсек жеті болады екен иә құрметті оқушылар иә жүз алпыс бір бөлінген тексеріп көрейік жеті болу керек шамасы н yani, жетіден беретін болсақ иә дұрыс тура жеті екі ойда төрт он алты Сонда y тең Мына жерге y тең 7 деп қоямыз. ең соңғысы 6-ға 18-ді көбейтеміз. Және азайтамыз. 18 пен 6-ны қосынсын. Тең z дейміз, ә? Сонда 6-ға 18 дің көбейтінсе бізде 108 шамасы. Шыдаспасам 108 болды. 60 48 108 азайтылған. 18-ге 6-ны қосылса 24 тең z. Сонда 18-ден 24-ті -та азайтатын болсаңыз да, мына 4 мында 8, я, құрметті достар. А, яғни, а, мұнан басқа айтқанда, а, я, 84, оннан 2-ні азайтсаңыз, 8. Яғни, так сонда сексен төрт зедтің мәні тең сексен төрт жеті үш енді не істейміз осы ә, сандарды қосып иә y игректі қосатын болсақ қанша болады құрметті оқушылар иксіміз бізде үш қосылған жеті үшті жетіге қосып сексен төртті азайтамыз және бөлеміз төртке бөлшектің бөліміне қоя 4 төртті иә мына мәндіа табыңыздар деп тұр ғой икс қосылған игрек азайтылған тең төрт тең он оннан азайтқан кезде сексен төртті минус жетпіс төрт болады екен минус төрт бөлінген төрт ол бізде қаншаға тең құрметті оқушылар минус шамасы минус сан керек жиырма үш бүтін оннан бес иә минус жиырма бүтін оннан бес д нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен түсінікті ғой түсінікті болса келесі есеп тор көздің ішіндегі сандар белгілі бір тәртіппен орналастырылған сол тәртіпті ескеріп сұрақ белгісінің ойына қойлатын сан тап дейді қараймыз үш төрт алты жеті дейді немесе үш екі бес алты дейді не тігінен не денен қарап көрейік бізде қарайтын болсақ так үш пен екінің қосындысы бесті беріп жатыр иә екеуінің қосындысын береді екен ал алты екеуінің көбейтіндісін береді 4 төрт пен үштің қосындысы жеті беріп жатыр алты мен бестің қосындысы жеті мен төртті қосса он бір яғни алты мен бестің қосындысы демек мына жерде тағы да он болу керек сұрақ белгісінің орнына иә көбейтінділері отыз көбейтінділері соңғы бағанда түсінікті ғой яғни алғашқы бағандары қосындысы ол үшінші бағанда көбейтіндісі төртінші бағанда екен жақсы келесі есеп дүкеншінің бір күнде сатқан тауарлары кестеде көрсетілген дейді сатып алушылар үшін тауарлардың қайсысы мода екенін анықтаңыз мода дегеніміз не құрметті оқушылар мода дегеніміз таңдамалардың ең үлкені ең үлкен жиілігі бізде мода болып табылады дедік иә яғни ең үлкен жиілік дегеніміз мына жерде 35, 12, 10, 125 деген сандардың арасындағы ең үлкен сан ол жүз ғой демек ол модасы жүзге тең болады ол оқулықтар ең көп сатылады сатылған оқулық болып тұр сондықтан ол модасы осы сатылған ә, тауарлардың ішінде оқулық модасы болып табылады екен түсінікті ғой келесі суретте екі велосипедшінің қозғалыс графиктері салынған графиктегі мәліметтерді пайдаланып екінші велосипедші біріншіге қарағанда елу километр қашықтыққа неше сағат кешігіп келетінін анықтаңыз дейді жақсы біз бірінші оны анықтау үшін біз бірінші велосипедші мен екінші велосипедшінің жылдамдықтарын көрейік мысалы бірінші велосипедші сексен километрді қанша сағатта жүреді екен бес сағатта жүреді екен иә сексен километр мінекей иә қарайтын болсаңыздар бес сағатта сәйкес келіп тұр ғой иә 80 км 5 сағатта. Яғни, ә, қарайтын болсаңыздар, оның жылдамдығы жылдамды табу үшін ә, жолды уақытқа бөлестер. Яғни, 80-ді 5-ке бөлестер. 80-ді 5-ке бөлсек, ә, 19. Яғни, 19 км сағат, ол бірінші, а, ә, 19 емес, кешіріңіздер 16-ы, 16, ә, 16 км сағат бізде бірінші велосипедшінің жылдамдығы. Одан кейінгісі, екінші велосипедшінің жылдамдығын табу үшін, алпысты бөлеміз алтыға иә яғни в бір мына в екі деп қояйық в екі алпыс бөлінген алты тең он километр сағат енді айтып жатыр бізге елу километр қашықтыққа қанша сағат бұрын келеді деп жатыр бірінші велосипедші ол үшін елу километр яғни т бір елуді біз бөлеміз жылдамдық 16-ға елуді он алтыға бөлеміз тең екіге қысқарады бұл жерде иә құрмет оқушылар екіге қысқартатын болсақ сегізден жиырма бес жиырма бесті сегізге бөлсек біз төрт бүтін үш бүтін сегізден бір үш бүтін сегізден бір ол үш бүтін мыңнан сағатта яғни келеді бірінші велосипедші ал екінші велосипедші біз елуді бөлеміз қаншаға құрметті оқушылар елуді бөледі біз онға тең бес сағатта яғни елу километрге екінші велосипедші бес сағатта жетеді ал бірінші велосипедші үш бүтін мыңнан бір жиырма бес сағатта жетеді сонда екеуін бір бірінен азайтамыз қанша сағат бұрын келгендігін анықтау үшін иә бес азайтылған үш бүтін бір жүз жиырма мыңнан яғни ол тең болады бір бүтін мыңнан сегіз бір бүтін мыңнан сегіз жетпіс бес сағат бұрын келеді екен елу километр қашықтыққа түсінікті ма оқушылар енді әрмен қарай кеттік келесі арман телефон сатып алуды ұйғарды кеседе әртүрлі дүкендегі телефон бағасы мен жеңілдіктер көрсетілген кессені пайдаланып ең аз телефон ең арзан телефон таңдаса дейді оның қанша ақша төлейтінін анықтаңыз дейді енді арзан сексен бес мың теңгелік телефонға жиырма бес пайыздық жеңілдік яғни қараймыз сексен бестің жиырма бес пайызын табамыз иә сексен бес мыңның жиырма пайызын табу үшін нөл жиырма беске көбейтеміз ғой қандай оқушылар иә яғни жүзден жиырма беске көбейтеміз яғни екі нөл қысқарады сегіз елуді жиырма көбейтесіздер Әне 85-ті 25-ке көріптеді мұлайыз, болсақ, қанша болады екен? 25, 2-сі ойда, 40 ойда екен, 42, 11 ойда, 16 ойдағы екен, 17. Қосамыз. 5, 2, 11-бір 11 ойды, екін бір соңында ә, бізде бір нөл бар яғни жиырма бір мың екі жүз елу иә яғни жиырма бір мың екі жүз елу жиырма бес пайызы біз азайтамыз жиырма бір мың екі жүз елуді жиырма бір мың екі жүз елу теңгені азайтсақ нөль бес иә ары қарай тоғыздан екіні болсаңыздар жеті төрттен бірді сегіз мына жерде бізде сексен екі алты яғни сатып алады екен а телефонын алпыс үш ал енді б телефоны қарайық отыз бес пайыз жеңілдік ол демек жүз мың теңгенің отыз бізде отыз бес мың теңге иә қымбетт оқушылар яғни жүз жүз мыңнан отыз бес мыңды азайтатын болсақ алпыс бес мың болады иә яғни алпыс бұл жерде алпыс үш мыңе қарағанда қымбатырақ яғни қысқасы алпыс бес енді келесі жетпіс мың теңгенің он бес пайызын қарайық жетпіс мыңның он қанша болады не үшін азайтып жатқаны түсінікті ғой құрметті оқушылар жеңілдік деген сол яғни yani азайтасыздар пайызын тауып аласыздар да яғни yani сол бастапқы суммадан сол пайыз азайтып немесе бірден былай жасаңыз болады жетпіс мың теңгенің нөл сексен бес пайызын тапсаңыздар да болады бірден ол да бір вариант яғни неше түрлі екі түрлі жолмен шығаруға болады иә азайтсақ немесе бірден мынаның мысалы жетпіс бес пайызын бірден тапсақ мынаның бірден алпыс бес пайызын мынаның бірден сексен бес пайызын тапсаңыздар да болады қараңыздар сонда жетпіс мыңның он бес пайызы бізде қаншаға тең болады құрметті оқушылар қарай салайық жетпіс мыңды көбейтесіздер жүзден он беске иә он бес және екі нөл қысқарады жеті жүзді он беске көбейте бізде жетіні он беске көбейтетін болсаңыздар жүз бес ал соңында нөл бар ек нөл он мың бес жүз яғни он мың бес жүз теңгені азайта салыңыздар он бұл жерде яғни қанша мың болады алпыс елу тоғыз мың бес жүз елу тоғыз мың бес жүз сатып ала алады екен иә елу тоғыз мың бес жүз ең арзан телефон болып тұр яғни с елу тоғыз мың бес жүз с нұсқасы дұрыс жауап болып табылады екен иә келесі есепке қарайық кестеде градуспен берілген бұрыштың мәндерін минут есебімен жазылған дейді так градуспен берілген бұрыштың мәндері минут есебімен жазылған демек бізге тау керек мына жерге қандай градусты жазуға болады деп жатыр иә бір градус алпыс минутқа тең болса бестен үш ол отыз алты минут иә бестен үш градус Әрті жо, градус градус деп қояйық яни ә, мына жерде қараңыздар расында да яғни бестен үшті алпысқа көбейтесіз өйткені бір градусымыз алпыс қой алпысқа көбейтсеңіз жаңағы минут шығады мына жерде мына екеуі қысқарады да мына бір мынау он екі он екіні үшкекөб арасында да шығып тұр иә отыз минут демек мына жерде икс болатын болса онда иксті алпысқа көбейтесіздер ол тең қырық ени иксті табу үшін қырық бөлінген алпыс бұл жиырмаға қысқарады екеуі де үштен екі демек бізде б нұсқасы x тің мәні яғни мына жерде үштен екіге тең болған кезде ол үштен екі градусымыз қырық минутқа тең екен иә Түсіндір алдың ба? Келесі. Сыныптағы 30 оқушының 30 математика үйірмесіне, 20 ағылшын тілі үйірмесіне, 40 спорт қатсады. А, математика үйірмесіне қатсады оқушылар санан тап төңгіліп диаграмма, диаграммадан көрсетіңізді қарай Қарайқы 30 град, 20 және 40 градусы белген барлығын қосымдысының табатын болсақ, бізде 90 ең соңғы он процент бар тағы да демек ең үлкені қырық процент болса онда екіншіге сәйкес келетін диаграммада ол қырық пайыз үлкен иә үлкен үлкен диаграмма бөлігін алып жатыр үлкен доға yani, одан кейінгі доға ә, бізде ә, қарасаңыздар отыз пайыздық мына онда демек құрметті оқушылар ә, қанша болып тұр ең кішісі төрт болып тұр онда он он пайыздық осы жерде иә демек мынауымыз бізде үш ол отыз пайыз кішкене үлкендеу иә мынау жиырма пайыз мынау отыз пайыз болып тұр бір үшке қарағанда үлкендеу кішкене тоғасы. 30 пайыз жиырма пайыз сонда он жиырма отыз қырық болды пайыздарын жазып алдық сонда барлығы жүз пайыз иә енді қараймыз бізден сұрап жатқан математика үйірмесіне қатысатын оқушы санын анықтап дөңгелек диаграммада көрсетіңіз яғни отыз математика қатысып тұр отыз оқушының отыз оқушының отыз пайызы деген сөз отызды көбейтесіздер нөл бүтін оннан үшке иә оқушылар өйткені ол тең болады тоғызға иә яғни тоғыз оқушы математика яғни отыз пайыз яғни бірге сәйкес келіп тұр және тоғызға сонда бірде тоғыз тоғыз оқушы бір деген с нұсқасын жауап жауап ретінде белгілейді екенсіздер келесі есеп тік бұрышты барлепед тәрізді аквариумның табан ауданы 5.4 дециметр оның биіктігі 4 дециметр кестедегі аквариумға құйылған су көлемінің в литр ондағы су бағаны биіктігі аш дециметрін тәуелділік формуласын анықтаңыз яғни yani, көлемнің жалпы биіктікке тәуелдік формуласын анықтаңыз тұр яғни қарайтын болсаңыздар табанның ауданы бізде 54 бүтін берілген демек бізде кез келген көлемін табу формуласы қандай құрметті оқушылар паралпипедтің көлемін табу формуласы бізде құрметті оқушылар оның биіктігін табан ауданына көбейтсеңіздер жеткілікті яғни мынау бізде биіктік аш болса табанның ауданы s болса және оның алдан табу формуласы аш көбейтілген яғни көлемі кешіріңіздер көлем табу формуласы биіктік h көбейтілген s формуласымен анықталады яғни расында да параллеппедтің көлемін табу үшін биіктікті ұзындығын және енін көбейткенге тең ғой ұзындық пен енінен біз табанның ауданын тауып жатырмыз табанның ауданы, ауданы көбейтілген H биіктік сонда көлем тең h көбейтілген табанның ауданы бес бүтін оннан төрт яғни бес бүтін оннан төрт көбейтілген формуласы арқылы анықталады екен сонда б нұсқасы дұрыс жауап болып табылады түсінікті оқушылар иә келесі есеп суретте велосипедшінің қозғалыс графигі көрсетілген график бойынша велосипедші 5 сағатта барлығы қанша километр қашықтыққа барған анықтаңыз яғни бес сағатта бес сағатқа қанша километр сәйкес келеді мына бүтіп түзу сызықпен көресіздер алпысқа сәйкес келіп тұр яғни бес сағатта алпыс километр жол жерде д нұсқасы яғни қарасаңыздар құрметті оқушылар бір графикті көріп ешқандай қорқудан қажеті жоқ кішкене кесте графиктер барлық диаграмма болсын барлығын кішкене ойланып жасайтын болсаңыздар барлық есепті шығаруға болады негізі бұл, бұл тақырыптағы есептер қатты қиын болмау керек ең бастысы мен шығара аламын деген сенім болса өздеріңізде қиын емес есептер шығару жарай ма құрметті оқушылар өте жеңіл есептер мысалы келесі есепке қарайық Кеседе оқушының күнделікті тамақтануына қажетті заттардың өлшері берілген есепті толықтай оқыңыздар міндетті түрде есеп шығару үшін сонда ә, түсініп шартын одан кейін әрі қарай жұмыс жасаған тиімдірек болады келесі кесеге сүйеніп ә, 7-10 жас аралығындағы оқушылардың нәруіз май көмірсудың қандай проценті қатынаста тұтынуы қажет екенін анықтаңыз дейді енді қараймыз жеті және он жастағы балалар үшін деп тұр 80 сексен грам, грамм жетпіс грамм үш жүз грамм енді қараймыз барлығы сексен қосу жетпіс қосу үш ол тең болады 450 жүз яғни төрт жүз грамм барлығы жүз пайыз деп қабылдайсыздар енді соның ә, нәруыз қанша пайыз болып тұр соны табу үшін яғни төрт жүз елуді жүз пайыз деп ал сексен грамм икс процент белгісіз ғой өйткені енді осыдан икс табатын болсаңыздар пропорция ары қарай табу үшін тең сексен көбейтілген жүз бөлінген төрт жүз елу формуласымен анықтайсыздар енді қараймыз мұнда нөлдер қысқарады енді қысқартадын тағы да он мененжақс онды тұра берсінші иә менен қырық бес қысқартайық беске қырық 5 беске бөлетін болсаңыздар тоғыз сексенді беске бөлетін болсаңыздар он алты иә сонда тең он алтыны онға бөлсеңіз жүз алпыс жүз алпыс бөлінген тоғыз тоғыз жүз алпыс тоғызға бөлсек бізде құрметті оқушылар қанша болады жүз алпыс тоғызға бөлейік баған түрінде он алтыдан бөлесіздер бір тоғыз азайтамыз жеті жетпіс мұнда жетіден береміз тағы да алпыс үш қалдық жеті екен иә сонда он жеті бүтін тоғыздан бұл нәруіз он жеті бүтін тоғыздан жеті деген кешіріңіздер тоғыздан жеті мына жерде жауапқа қараймыз он бүтін тоғыздан жеті деген әр өз. ол біреуінде ғана жауап тұр д нұсқасында ғана қалғандарында он бүтін тоғыздан деген жоқ онда бірден соны уақытты кетерме бәрін есептеп отырмайақ осы тр нұсқасын жауап ретінде белгіле жазсаңыздар болады өйткені қалғандары да сол жауапқа сәйкес келеді деген сөз түсінікті ма май көмірсу жақсы келесі есеп кестеде соңғы төрт жылдағы номер бес номер тоғыз номер он бес 20 жиырмасыншы мектептердің түлектер саны көрсетілген кестені пайдаланып осы төрт жылда бітірушілердің саны ең аз болған мектепті көрсетіңіз дейді так төрт жылдың ішінде бітірушілер саны ең аз болған мектеп яғни қараймыз төрт жылдағы бітірушілер санын қосып шығасыздар барлық бесінші мектепте барлығы қанша болады қырық беске он бесті қосасыз жетпіс ә, жетпіске отыз бес ә, жүз бес жүз беске қырық жүз оқушы төрт жылда жүз оқушы аяқтаған екен келесі он бесінші мектепте отызға екі жиырма елу елуге он бес алпыс бес алпыс беске он жетпіс бес оқушы бітірген екен келесін қараймыз жиырма беске отыз елу бес елу беске қырық тоқсан бес тоқсан беске он бес ең азы сонда 15 бесінші мектепте иә н жетпіс бес оқушы бітірген екен с нұсқасы дұрыс жауап болады жалпы графиктерге байланысты кестелерді диаграммаларды пайдаланып шығаруға байланысты есептер түсінікті ма оқушылар түсінікті болса үйге берілген тапсырмаларды толықтай орындаймыз келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар құрметті оқушылар